24 арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуан Шасанқызы осы сатта көретіндеріңіз. Жамбыл облысында мектептерді жөндеу жұмыстары кеше өлдеп жатыр. Аймақта жаңа оқу жылына дейін 6 мектептің құрылысы аяқталмай қалуы мүмкін. Биыл Шымкентте 72 мыңнан астам тұрғын ауызсумен қамтылуға тиіс, алайда жүргізіліп жатқан құрылыс сапасына жұрттың көңілі толмай тұр. Еліміздің солтүстігінде сүт шикізатының бағасы арзандады, нарық құнына не әсер етті? Бұл кәсіпкерлерге бақ па сор ма? Екі мың 2025 жылға қарай көтерме және бөлшек саудадағы көлеңкелі айналым 5%-ға дейін төмендейді. Былтыр бұл көрсеткіш 6,7% болған еді. Ал жалпы ішкі өнімдегі шағын және орта бизнестің үлесін 2022 жылға 36%-дан 2025 жылы 37,5%-ға дейін артыру жоспарланып отыр. Қазақстан үкіметі көлеңкелі экономикаға қарсы іс-қимыл жөніндегі іс-шаралардың 2023-2025 жылдарға арналған кешенді жоспарын бекітті. Жоспарды қаржылық мониторинг агенттігі мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп әзірледі. Тиісті қаулыға премьер-министр Әлихан Смайылов қол қойды. Жоспар кедендік тексерулердің тиімділігін арттыруға, кедендік рәсімдерді оңтайландыруға және әкімшілік құқық бұзушылықтар бойынша қосымша шаралар әзірлеуге мүмкіндік береді. Биыл елімізде 250 мектеп күрделі жөндеуден өтіп жатыр, алайда жаңа оқу жылына дейін 35 білім ошағын жөндеу жұмысы аяқталмай қалуы мүмкін. Бұл тізімде Жамбыл облысындағы 6 мектеп бар. Құрылыс жұмыстарының кешелдеуіне не себеп? Қыркүйекте оқушылар қайда оқымақ? Мерей Баят тараптарды тыңдап келді. Тараз қаласында орналасқан нөмірі 28-ші орта мектептің іргетасы 1975 жылы қаланған ағарту ошағы содан бері күрделі жөндеу көрмепті. Тозған мектепке тұрғындар балаларын оқытқысы келмейді. Сондықтан 950 орындық білім ошағында 600 бала оқуда. Мектеп директоры көптен күткен күрделі жөндеу ертерек бітсе дейді, бірақ маусымның аяғында басталған құрылыс 42-ке дейін аяқталмайтын түрі бар. Сондықтан оқытушылар қазірден қамданып жатыр. Бірінші сыныптар мектепке алғаш рет баратын болған. Сондықтан 9-шы және 11-шы сынып оқушылары бітіруші болғандықтан көрші 16-шы мектептің базасында оқитын болады. Қалған сыныптарды онлайн оқытайық деп қалалық білім беру бөліміне ұсыныс бердік. Бізді қолдады. Олар мектеп құрылысы біткенше үйден білім алады. Жамбыл облысында 4,4 миллиард теңге бөлініп 17 білім ордасында күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Білім басқармасының мәліметінше 6 мектептің құрылысы жаңа оқу жылына дейін аяқталмай қалуы мүмкін. Себебі мемлекеттік сатып алуы баяу өтіп, құрылыс жұмыстары кеш басталған. Әрі күрделі жөндеу жұмысы талап бойынша 4-6 ай аралығында жасалуы тиіс. Сондықтан жауаптылардың мердігерлерді тезге салудан басқа амалы болмай отыр. 34-ші мектепте бар, 28-ші мектеп бар, 44-ші мектептердің біз рұқсат қағазын технодорлары кешікті, тендерге байланысты. Соған байланысты біз рұқсат қағазын кешірек алдық. Екінші мәселе жұмысшылардың санының аздығы. Қазір уақытта адам санын көбейтіп, екісімені ұйымдастыруды мердігерлермен уже келісім жатпар уже. Оқу ордаларындағы құрылыс оқу жылына дейін бітпесе, ондағы оқушылар көрші мектептерге барып оқиды. Білім басқармасы бұл жағдайды қазірден жоспарлап отыр. Айтпақшы, аймақтағы апатты бір мектеп пен үш ауысымды төрт ағарту ошағының мәселесі алдағы жылдар шешімін таппақ. Қазіргі таңда құрылыс есебінен бәріне қаржы қарастырып, 24-25 жылдары үш ауысымды мектептердің мәселесін шешеміз деп жоспарланып отырмыз. Бір апатты мектеп мәселесі келесі жыл шешеміз деп отырмыз, өйткені мемлекеттік сараптамаға жобалық сметалық құжаттамасы өткізілді. Айта кетерлігі, биыл облыста жаңа 17 мектеп пен 8 қосымша ғимараттың құрылысы басталды. Оған республикалық бюджеттен 23,1 миллиард теңге қаржы бөлінді. Мерей Баят, Руслан Ахатілла, хабар 24, Жамбыл облысынан. Атырауда биыл 15 мың бала мектеп табалдырығын аттайды. Қазірдің өзінде бірінші сыныпқа баратын 14 мыңға жуық оқушының құжаты қабылданды. Қалада білім ордасының тапшылығы байқалады. Бүгінде облыс орталығында 11 мектептің оқушылары үш ауысыммен оқиды. Жауаптылар мәселе біртіндеп реттеледі дейді. Себебі қазірдің өзінде халық тығыз орналасқан Нұрсая және Сарыарқа ықшам аудандарындағы балаларды жаңа ғимаратқа көшіру бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ биыл пайдалануға берілетін жаңа білім ошақтарына да оқушылар орналастырылады. Айта кетейік, 2025 жылға дейін өңірде 48 мектеп бой көтереді.
жаңа мектеп құрылыстарын пайдалануға беру арқылы үш ауысымдық мәселесі біртіндеп шешілуде. Жыл ішінде пайдалануға берілетін жаңа Жұлдыз мөлтек ауданындағы және басқа да мөлтек аудандарындағы салынып жатқан мектеп құрылыстары жоспарға сай біткеннен кейін сол жердегі балалар сол мектептерге ауыстырылатын болады. Солтүстік Қазақстан облысында сүттің сатып алу бағасы төмендеді. Қазір жергілікті тауар өндірушілер шикізатты қайта өңдеу зауыттарына 205-210 теңгеден өткізіп жатыр. Оған Ресей мен Беларусь елдерінің арзан өнімдері әсер етті, дейді кәсіпкерлер. Бүгінгі таңда нарықты негізінен импорттық тауарлар жаулап алған. Жоғары бәсекелестіктен қарапайым шаруалардың пайдасы түсіп кетті. Олар бұл мәселені Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы деңгейінде көтерді. Жалпы өткен жылы облыс бойынша 650 тоннаға жуық сүт өндірілді. Өңірде 30-дан аса заманауи тауарлы сүт фермасы жұмыс істейді. Негізгі мәселе отандық нарықты қорғауда болып тұр. Жыл басынан бері қайта өңдеу зауыттарына тапсыратын сүттің бағасы 50 теңгеге түсті. Ол Ресей мен Беларусь елдерінің өнімдерінен арзандады. Біз Еуразиялық экономикалық одағы аясында жұмыс істейміз. Оның бәріне ортақ ережелері бар. Нарық талаптары сақталуы тиіс. Шаруалардың мәселесіне байланысты талдау жүргізіп, үкіметке нақты ұсыныс жолдаймыз. Демалыс, ойын-сауық және мәдениет саласындағы қызмет құны соңғы бір жылда 17%-ға қымбаттады. Бұл туралы Финпром сараптамалық порталы хабарлады. Былтырғы маусыммен салыстырғанда белсенді демалыс пен спорттық іс-шаралар 17, ал мәдени қызмет бағасы 13,5%-ға артты. Мәселен, балаларға арналған аттракциондар ақысы 23%-ға өсті, ал мектеп оқушыларына арналған спорттық секцияларға жазылу үшін биыл 15%-ға көбірек төлеу керек. Жаттығу залдарының абонементі 3, бассейн қызметі 16,3, ал музыкалық дәрістер бағасы 8,7%-ға көтерілді. Мәдени нысандар қызметіне тоқталсақ, кинотеатр билетінің құны бір жылда 14, ал театр билеттері 8,4%-ға қымбаттаған. Фотоға түсу қызметі де 12%-ға өскен. Өңірлердің ішінде ойын-сауық құны әсіресе Жетісу, Түркістан және Батыс Қазақстан облыстарында аспандаған. Астана қаласы мен Қостанай, Атырау облыстарында баға 5-7%-ға ғана артты. Биылғы жылдың 6 айындағы есеп бойынша денсаулық сақтау және әлеуметтік қызмет көрсету саласына 90,15 миллиард теңге инвестиция тартылды. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда бұл көрсеткіш 31,15% артқан. Экономика және қаржы саласындағы өзге де жаңалықтар Бақыт Бағам айдарында. Армысыздар, студияда Ербол Азанбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар алдағы 5 минутта. Биыл денсаулық сақтау және әлеуметтік қызмет көрсету саласы бойынша негізгі капиталға салынған инвестиция 64,4% артқан. Осы жылдың 6 айындағы есеп бойынша бұл салаға 90,5 миллиард теңге инвестиция салынып, ол өткен жылдың сәйкес кезеңінде 31,5% артқан болатын. Бұл салада тұрақты өсім бар екенін көрсетеді. Инвестициялардың басым бөлігі бюджет есебінен болған. Оның ішінде республикалық бюджеттен 28,1 миллиард теңге, жергілікті бюджеттерден 25,1 миллиард теңге бөлінген. Кәсіпорындардың жеке қаражаты есебінен құйылған инвестицияның да көлемі қомақты – 33,9 миллиард теңге. Бұл бір жыл бұрынғы көрсеткіштен 35,2% артық. Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы тауар айналымы 6 айда 2,2 миллиард долларға жетті. Қос тарап сыртқы нарықтағы негізгі сауда серіктестері. Қаңтар маусым аралығында Өзбекстаннан Қазақстанға келген импорт 700 миллион долларды құраған. Ал Қазақстаннан 1,5 миллиард доллардың тауары экспортталған. Бұған дейін 2022 жылдың қорытындысы бойынша екі жақты тауар айналымы 5 миллиард доллар шамасында болған еді. Қазақстаннан Өзбекстанға негізінен астық өнімдері, минералды және химиялық тыңайтқыштар, өсімдік майы, мұздатылған ет өнімдері, шикі мұнай мен мұнай өнімдері тасымалданады. Ал көршілес елден біз көбіне киім-кешек, құрылыс бұйымдарын, қағаз бен қағаз өнімдерін, шын ыдыстарын алдырамыз. Блогерлер, маркетологтар, таргетологтар секілді аутсорсинг қызметтерді көлеңкелі экономикадан шығарудың бір жолы кәсіпкерлерге салық режимін таңдау құқығын беру. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы салық кодексіне өзгерістер енгізуді ұсынды. Атап айтсақ, ол оңайлатылған декларация тапсыруға қойылатын шектеулерді алып тастау, бөлшек салық бойынша қызмет түрлерінің тізілімін кеңейту,
кәсіпкерлер палатасы көтерген бастаманың артықшылығы неде? Толығырақ маманнан білсек. Кейбір қызметтің түрлері, мысалы, бухгалтерлік қызмет көрсету бойынша, маркетинг сұрақтар бойынша қызмет көрсету салаларында, яғни бұл жеңілдік қарастырылмаған. Сондықтан жаңадан тіркелген кез келген кәсіпкер өзінің салық кодексіндегі өзінің арнайы режимді таңдау мүмкіншілігіне иелену керек деп есептейміз. Өйткені кәсіпкерге тең құқық болу керек. Әр кәсіпкер қай режиммен жұмыс жасаса, толыққанды салық жүйесі бойынша, немесе жеңілдетілген салық жүйесі бойынша жұмыс жасағысы келсе, онда сол арнайы өзіне тіркелген салық жүйесін таңдау керек деп есептейміз. Елімізде машина жасау саласы қарқынды дамуда. Биылғы жылдың қаңтар маусымында Қазақстанда 58500 техника шығарылған. Оның ішінде жеңіл автокөліктер саны 53300, жүк көліктері 3900, автобустар 791. Тіркемелер және жартылай тіркемелер 436, және өзге де арнайы техникалар 136 бірлікті құрайды. Қазақстан автобизнес қауымдастығының таратқан мәліметіне сәйкес, автокөліктердің басым бөлігі, яғни 45% Қостанай өңірінде шығарылған. Автокөлік құрастыру бойынша екінші орында Алматы қаласы. Оңтүстік Астанадан осы жылы 19500 жеңіл автокөлік нарыққа жол тартқан. Семейде 1600 коммерциялық техника шығарылған. Теміржол қызметін пайдаланушылардың саны өткен жылмен салыстырғанда 1,2% артқан. Бірінші жарты жылдықта пойыз бен сапар шегушілердің саны шақырымына 5,7 миллиард жолаушыны құраған. Теміржол арқылы жүк тасымалында да айтарлықтай өсім тіркелді. Атап айтсақ, тарифтік жүк айналымы өткен жылмен салыстырғанда 8,6% өскен. Ал транзиттік жүк айналымы 39,1%, контейнерлік транзит 26% артты. Ресей мемлекеттік думасы 2021-2022 жылдары кірісі 1 миллиард рубльден асқан ірі компаниялар үшін бір жолғы салық енгізді. Заң жүзінде бекітілген бұл норма бойынша салық мөлшерлемесі 2018-2019 жылдардағы табыс көлемінен артық пайданың 10% шамасында қалыптасады. Сондай-ақ кепілдік жарна 2023 жылдың 1-ші қазаны мен 30-ші қарашасы аралығында мерзімінен бұрын төленген жағдайда салық сомасын 2 есеге, 5% мөлшерлемеге дейін азайтуға мүмкіндік беріледі. Салықтан 2020 жылдан кейін құрылған компаниялар, шағын және орта бизнес субъектілері, бірыңғай ауыл шаруашылығы салығын төлейтін ұйымдар, сондай-ақ мұнай-газ секторындағы компаниялар мен көмір компаниялары, және 2018-2019 жылдары табыс таппаған компаниялар босатылады. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп, табысты болыңыз. Астанадағы бірқатар көп қабатты үй өрт қауіпсіздігі талаптарына сай келмейді. Көбінде эвакуация баспалдақтары мен жалынды анықтайтын дабыл тетіктері жоқ. Құрылыс компанияларының мұндай олқылықтарға жол беруіне не себеп? Оның шешімі бар ма? Бұл сұрақтарға тілшіміз жауап іздеп көрді. Альмира Оразбай тыңдайық. Мен қазір көп қабатты үйдің ауласына өтетін жолда тұрмын. Жолдың тар екенін байқауға болады. Кенеттен апатты жағдай орын алса, өрт сөндіру көліктерінің мұнда өтуі екіталай. Сәйкесінше тұрғындарды құтқару мен өртті сөндіру шаралары қиындай түседі. Бұған әрине тұрғын үйді салған мердігер компанияларының салғырттығы себеп. Өткені қауіпсіздік нормаларына сәйкес үйдің ауласына арнайы техника өте алатындай жол болу керек. Сондай-ақ кешендердің бір-біріне тым жақын орналаспауы маңызды. Бүгінде Астанада ережесі бұзылған 26 көпқабатты үй бар. Бұл автокөлік автолестница 32 көпсамады, 32 метрге ұзартылады, 32 метрден қысқарылады. Ол деген жаңа 10 этажды үй. Қазіргі кезде қиын жағдайға тап болып тұрмыз. Бұл автотехника өте алмай тұр. Ұзындығы 12 метр, ал ені 2,5 метр, бірақ жаңағы не қойылған кезде, жандары тұрақтылық қойылған кезде 5 метрге созылады. Сонда расчетіміз жаңағы машина қойылу керек. Бұл кезде жаңағы 5 метр түгілі 2,5 метр ғана болып тұр. Бұрын төтенше жағдайлар департаментінің мамандары жауапты мердігерге құрылыстағы белгілі бір қателіктерді соқырға таяқ ұстатқандай көрсете алатын еді. Қазір ондай мүмкіндік жоқ, себебі төтеншеліктер жаңа үйлерді тапсыру жөніндегі комиссияның құрамынан 2016 жылы шығарылған. Приемочная комиссия раньше бұрын қабылдау комиссиясында 16 мекеме өкілдерінің қолы қойылатын. Оның ішінде төтеншеліктер де бар еді.
Кейіне комиссия құрамында өрт сөндіру мамандарының болуы сайлас жемқорлық тәуекелдерін тудырды. Сондықтан олар арнайы құрамнан шығарылды. Енді тұрғын үйдегі қауіпсіздік ережелерін күшейту үшін жаңа жоба әзірленіп жатыр. Оның аясы кең дейді Қазақстан құрылысшылар қауымдастығының төрағасы Виктор Микрюков. Разрабатывается отдельно проект на части пожарной безопасности. Өрт қауіпсіздігі бойынша жеке жоба әзірленіп жатыр. Оның аясында автотұрақтарда өрт сөндіру мен адамдардың көп шоғырланатын жерлерінде ескерту жүйелері қарастырылады. Сондай көп қабатты үйлерде жалын шарпса, техниканың апат орнына тез жетуде назар қалынады. Алдағы уақытта жоба мемлекеттік сараптамаға жіберіледі. Одан өткен соң мердігер компаниялар құрылыс жұмыстарын бастай алады. Ал бүгінгі күні тұрғын үйлердегі қауіпсіздік талаптарының сақталмағаны анықталса, өрт сөндірушілер тек акт толтырып, оны құзырлы органдарға жібереді. Мердігер құрылыс компаниясы тек айыппұлмен құтылып кетеді. Яғни ол үшін арнайы жауапкершілік қарастырылмаған дейді мамандар. Ал алдағы уақытта қателіктерді болдырмау мақсатында төтенше жағдайлар департаментінің мамандары арнайы комиссия құрамына қайта кіруге ниет білдіріп отыр. Альмира Оразбаева, Мұрат Әріпханов, хабар 24. Шетел жаңалықтары. Аптап ыстық салдарынан Европаның бірнеше елінде орман отқа оранды. Испанияның Канар аралдарында да орман өртеніп, жүздеген тұрғын шұғыл түрде эвакуацияланды. Аралдың таулы ауданынан шыққан өрт 200 гектар жерге тарап үлгерген. Өртпен жүзге жоқ өрт сөндіруші күресіп, құшақтар қолданылып жатыр. Аулада жүрген едім, орманнан түтіннің иісі келді. Дереу өрт сөндіру қызметіне телефон шалып хабарладым. Олар маған өрт сөндірушілер жалынды бір рет сөндіргенін айтқан еді. Бірақ көп ұзамай орман қайта от қоранды. Италияның Сицилия аралында да орман лаулап, Палермо қаласындағы халықаралық әуежай жабылды. Шаһарды түтін тұмшалаған. Жергілікті билік лапылдаған өрт тез жайлап бара жатқанын айтады. От аптап ыстықтан тұтанған. Аймақта өткен күндері сынап бағанасы плюс 47 градусқа жеткен. Ал Грекиядағы Родос пен Корфу аралдарында өткен аптада басталған орман өрті бой бермей тұр. Өрт шарпыған мекендерден туристерді эвакуациялау әлі жүріп жатыр. Мұнда да тілсіз жаумен күреске жүздеген өрт сөндіруші жұмылдырылған. Кеше алауды сөндірумен айналысып жатқан шағын ұшақтың бірі апатқа ұшырап, екі ұшқыш қаза болды. Тунисте аптап ыстық шыдатпай барады. Елдің кей аралдарында, кей қалаларында сынап бағаналары рекордтық деңгейге 49 градусқа жеткен. Адамдар жаппай суға шомылып жүр. Жағажайларда ине шаншар орын жоқ. Осы кезде елдің солтүстік батыс өңірінде орман өрті өршіп тұр. Соған байланысты 2500 адам эвакуациялануы мүмкін. Қауіпті өңірлерде төтенше жағдай жарияланып, тұрғындарға сақ болу ескертілді. Аптап ыстық алдағы таяу күндері басыла қоймайды, дейді мамандар. Уругвай астанасы Монтевидеода құрғақшылықтан су айдындары тартылып, ауызсу тапшылығы туындады. Германияда жауын-шашын азайып, аптап ыстықтан орман ағаштары қурап жатыр. Дүниежүзінде қуаңшылықтан көп зардап шегіп жатқан елдің бірі Латын Америкасындағы Уругвай. 3,5 миллион тұрғыны бар шағын мемлекетте биыл жыл басынан жаңбыр жаумай жағдай ушыққан. Әсіресе ел астанасы Монтевидеода ахуал қиын. Қуаңшылықтан шаһардың негізгі ауызсу көзі саналатын Канелон Гранде көлі тартылып, қалада таза су тапшылығы сезілді. Адамдар тіршілік нәрін дүкендерден сатып алуға мәжбүр. Бұрын бұл көлдің суы мол болушы еді. Бұлайша тартылып, соғылған жерге шу бесіп кеткенін көрмеппін. Мәселе ауыл шаруашылығына байланысты туындап отыр. Мысалы, Санта-Лучия өзенінің бойында бау-бақшаны суару үшін 400-ден аса жекеменшік су қоймасы салынған. Еуропа елдерінде де қуаңшылық айналаны қуратып жатыр. Испанияда биыл қыс қарсыз, ал көктем жаз айларында жауын шашынның аз болуынан қоймалар жартылай ғана толып, су тапшылығы өткір сезілді. Салдарынан малына су таба алмай қиналған шаруалар көбейді. Биылғы қуаңшылық қатты. Аптап ыстықтан өмірі тартылмаған айдындар су алып қалып жатыр. Қазір бұрынғыдай малымызға жақсы жайылымыз деп емес, су іздеп көшетін болдық. Жаңбыр сиреген сайын шөп те өспей жатыр. Германиядағы жағдайда осыған ұқсас. Құрғақшылықтан өзен көлдердің су азайып, ормандарда ағаштардың қурауы көбейген. Отырғызылған көшеттер бой көтермей, күнге күйіп кетіп жатыр. Орманшы Ральф Якел 25 жыл бұрын ыстыққа төзімді деп отырғызылған емен мен майғарағайда аптап ыстыққа шыдамайтын болды дейді.
Қазір орталық Еуропаның көп ауданында ыстықтан ормандар қурап, от алып, қудалақ айналып бара жатыр деген мәлімет бар. Бірақ мен келешекте ол алқаптар қалпына келіп, жағдай өзгереді дегенге сенемін. Біріккен ұлттар ұйымы мәліметіне сүйенсек, жер жаһанда климаттың өзгеруінен құрғақшылық жиілеген. Сарапшылар осы ғасырдың ортасына таман жер бетіндегі халықтың 3-тен 1 бөлігі қуаңшылықтың зардабын шегетін болады деп отыр. Дәурен Ақашұлы, хабар 24. Халықаралық валюта қоры келесі жылға экономикалық өсім жөнінде өз болжамын өзгертті. 2024 жылы әлем экономикасы 3%-ке артады. Бұл сәуір айында жасалған жорамалдан 0,12%-ке жоғары. Ал 2019 жылдар аралығында бұл көрсеткіш 4% төңірегінде болған. Бельгияда лаңкестік әрекет жасаған 6 адам сотталды. Олар 2016 жылы Брюссельде жарылыс ұйымдастырып, соның салдарынан 32 адам қайтыс болды. Бұл ел тарихындағы ең озбыр оқиға ретінде тіркелді. Сот ұсталған 10 күдіктінің 6-ауына жаза кесті. Енді олар өмір бойы бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Соңғы үкім қыркүйекте ресми жарияланады. Сотталғандардың тізіміне 130 адамның өмірін жалмаған Париждегі террорға қатысы бар Салах Абдеслам да енді. Ол Франциядан қашып Бельгия да жасырынып жүрген жерінен полицияның қолына түскен. Перуде ірі жол апаты кезінде 21 адам жарақат алды. Күре жолдардың бірінде 2 жүк көлігі және 1 жеңіл көлік соқтығысқан. Оқиға ел астанасы Лимада болды. Дәрігерлер зардап шеккендердің 3-еуінің жағдайы ауыр деп отыр. Қазір апат туралы видеолар әлеуметтік желіге тарап кеткен. Кадрдан бір жаяу жүргіншінің қашып өлім аузынан қалғанын көруге болады. Көлік жүргізушілері жылдамдықты асырған деген болжам бар. Әзірге нақты себебі белгісіз. Тергеу амалдары жүріп жатыр. Париждегі жазғы олимпиада ойындарының басталуына тура 1 жыл қалды. Ұйымдастыру комитеті жұмыстарды пысықтап, спорт жанкүйерлері үшін 200-ден аса арнайы орын ашатын жариялады. Фанаттар аймағы деп аталған нысандарға кіру тегін болады. Олырақ тілшіміз айтады. Фанаттар аймағы Париждің 23 нүктесінде пайда болады. Онда жанкүйерлер үлкен экрандарда сайысты тамашалауға мүмкіндік алады. Қосымша ретінде спорттық және мәдени шараларға қатысады. Қаладағы басты нысандардың бірі Эйфель мұнарасына қарама-қарсы орналасқан чемпиондар саябағы болмақ. Кез келген елдің спортшысы фан аймаққа келіп, жанкүйерлермен бірге жарысты тамашалауына жағдай жасалады. Олимпиада ойындары пікір алмасатын алаңға айналғанын қалаймыз. Халық жарысты көре алатын орындарымыз болу керек. Онда үлкен экрандар орнатылады. Ал спортшылар мен әртістер өз шараларын өткізеді. Бүкіл ел аумағында құрылатын фанаттық аймақтар миллиондаған адамды қабылдайды. Жалпы Франция олимпиада ойындарына қызу дайындалып жатыр. Айта кеткен жөн, араға 100 жыл салып олимпиаданы қайта қабылдағалы отыр. Әлемдік дәрежедегі спорт сайысы Парижде 1900 және 1920 жылы өткен еді. Ойының ашылу салтанаты әдеттегідей стадионда емес, Сена өзенінің жағасында өтеді. Ашылу салтанаты өте маңызды. Өйткені бүкіл әлем Париждегі олимпиаданы осы іс-шарадан көре бастайды. Алғаш рет ойындарды ашылу салтанаты стадионда емес қала ішінде өтеді. Спортшылар оған қайыққа мініп келеді. Алаңда осы рәсімді 100-ден 1000 адам көреді. Бұл стадионмен салыстырғанда 10 есе көп. Ұйымдастыру комитетінің президенті Тони Станге дайындық шаралары жоспарға сай екенін айтты. Билеттердің жартысынан көбі осы күнде сатылып кеткен. Ауқымды спорттық шараны 13 миллионға жуық адам тамашалайды деген болжам бар. Ұйымдастырушылар спортшылар мен көрермендердің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге ерекше көңіл бөліп отыр. Осыған байланысты ойын кезінде тәртіпсіздікті болдырмас үшін түрлі шараларды қолға алу жоспарланған. Олардың ішінде адамдарды жасанды интеллектпен анықтау, шерулерге тыйым салу жағы қарастырылды. Жұлдыз Атагелдиева, Бекболат Тұрмаханов, хабар 24. Биыл Шымкент қаласында 72 мыңнан астам тұрғын таза ауызсумен қамтылады. Ол үшін Құрсай, Қайнарбұлақ, шағын аудандары және Сайрам тұрғын алабындағы құрылыс жұмыстары жыл соңына дейін аяқталуға тиіс. Алайда жұрттың тағаты таусылып, құрылыс сапасына көңілі толмай отыр. Өйткені Алатау көшесіне жаңа құбыр тартуға келген мердігерлер орталықтандырылған ескі құбырды 2 күннің бірінде зақымдап, халықты тіршілік нәрінен айырған. Осы өңірдегі тілшіміз Нұрсұлтан Мұхамеджан тараптардың пікірін тыңдап қайтты. Мынау менің учетчигім, міне күні түн айналады. Утишка қай жерден кетіп жатқанын білмеймін.
или үйдің астына кетіп атырма. Зейнеткер Рахия Байбосынованың баспанасына тиесілі су есептеуіш құралы бір айдан бері далаға кеткен су шығынында есеп қалып жатыр. Айтуынша көшеден өткен құбырға зақын келтірген мердігер оны қайта қалпына келтіріп беруге құлықсыз. Шылыңгер шілдеде сапасыз құрылыстың салдарынан судан ажырап қалдым дейді ол. Алтында 1500 теңге келген, қазір бір 100000 келген шығар, әлі келген жоқ суға күтанса. Мен төлемеймін, оны неше мен төлеймін керекпін, өйткені су азаннан кеткеден айналып атса. Ақыр істегеннен кейін, аяғына дейін тиянақтап істеп, халқың рахметін алып кетпей ма енді. Еңбекші ауданына қарасты Алатау көшесінде 300-ге жуық үй бар. Тұрғындар құрылыс басталғалы бері 5 шақырымға жетер-жетпес көшенің құбыры 40 жамау болып деп ашынады. Өйткені орталықтандырылған ескі құбырдың үстінен жаңасын тарту сәтсіз аяқталған. Бұлар жаңағы ана трактормен келеді, итер тастап, бәрін көміп кете берді. Ол астында ол тұрба жарылып атыр ма, пока ертең су келгенде белгілі болады енді не болса да. Жарылып сынып атыр ма, бір құдай біледі оны енді. Жігіттер мына жыр болып кетті ғой, неғып қоспай жатсыңдар десем, ол көке 3 күн 4 күн шыдай тұрмыз, қосамыз дейді де, соны қайтадан кетті жоқ аумен. Ал салаға жауапты басқарма өкілдері болса, техникалық қадағалаушылар бар жұмысты жіті назарда ұстап отыр дейді. Сондай ақ мердігер компаниямен екі жақты келісім аясында жобаға 5 жылдық кепілдік мерзімі бекітілген. Сондықтан құрылыс сапасына алаңдауға негіз жоқ. Мердігерлерде 5 жыл гарантия мерзімі бар. Енді ол мердігерлерде техникалық қадағалаушылар бар. Олар үкіметтен ақша алады, олар мына конкурс жайлы ұтып алады ол жұмыстарды. Солар мына сапаға құрылысын сапасын солар баспен, өз бастармен жауап береді. Ал қала іргесіндегі Құрсай шағын ауданында 8500 абонент тіршілік нәрін тасып ішіп отыр. Жергілікті халықты сапалы ауыз сумен қамту үшін бюджеттен 5 миллиард 200 миллион теңге жұмсалған. Үйді үйге тартылған су құбыры 42 айында орталық жүйеге қосылмақ. 7 жыл болдық мына сусыз отырмыз. Тасып ішеміз бошық бадавоз менен. Бір бадавоз 3000 болған басында. Қазір 6000 7000 болып жатыр. Ол 15 күнге жетеді жетсе. Оңды үнемдейміз, төкпе, үйтпе деп балдарға қайта-қайта. Салаға жауапты басқарма басшысының сөзінше, биыл 72 мыңнан астам халық орталықтандырылған ауыз су жүйесіне қосылады. Құрсай, Қайнарбұлақ шағын аудандары мен Сайрам тұрғын алабында құрылыс жұмыстары аяқталып, су құбырын қысымдау жүріп жатыр. Нәтижесінде жыл соңына дейін шаһар жұрты толық таза ауыз сумен қамтылады. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, Шымкент. Елордадағы қоқыс жәшіктерінің жартысына жуығы жарамсыз. Оларды ауыстыру қажет. Себебі 5 жылға шыдас беретін контейнерлер қалдықтар сұрыпталмай тасталғандықтан мерзімнен бұрын тозып қалады. Компания өкілдері осылай деп дабыл қақты. Әріптесім Айнұр Қуатқызы қоқыс тастау мәдениеті туралы әңгімелейді. Елордалық Әсел Құспанованы таныстары табиғат жанашыры деп атап кеткен. Себебі ол қоршаған ортаға зиян келтіретін заттардан түбегейлі бас тартқан. Мәселен, азық-түлік сатып аларда дүкенге өзінің еко дорбасымен барады. Ал полиэтилен пакеттерін мүлдем қолданбайды. Үйде қоқысты сұрыптауды әдетке айналдырған. Пищевые отходы у меня вот. Мен қағаз, тамақ, қатты қалдықтарды бөліп жинайтын арнайы контейнерлер дайындап қойғанмын. Мысалы, көкөніс пен нан, жұмыртқа қалдықтарын мына шелекке саламын. Қазір күн ыстық болғандықтан оны күнделікті саябаққа апарып топыраққа көміп тастаймын. Бұл топырақтың құрамын жақсартуға септігін тигізеді. Алайда тұрғындардың бәрін әселдей ұқыпты деу қиын. Сұрастырып көріп едік, кейбірі тұрмыстық қалдықтарды сұрыптауға дайын емес. Біреуі уақыттың тапшылығын айтса, екіншісі қоқысты бөлек тастайтын жәшіктің жоқтығын алға тартты. Салатыншы жәшік, соның сыртында жазылып тұрса, конечно, солай бөліп саламыз да, а так бәрін бірге тастай саламыз. Бір пакеттен лақтырамын. Неге? Нанды бөлек, баклажкаларды бөлек тастаймыз ғой. В один пакет. Қоқыс сұрыптауға уақыт жоқ, бір дорбаға салып, лақтыра саламын. Ал Астанада қоқыстарды бөлек жинау мәдениеті бұдан 5 жыл бұрын енгізілген. Қала көшелерінде сол кезде металл, пластик, макулатураға арналған сары түсті контейнерлер қойыла бастады. Қалған қалдықтың бәрін жасыл жәшікке тастау керек. Алайда тұрғындардың көпшілігі әлі де қоқысты сұрыптамай лақтырады. Ал өзге аймақтардағы жағдай тіптен қиын дейді экологтар. 2022 жылғы Қазақстан экология және қоршаған орта министрлігінің статистикасына сүйенетін болсақ, онда қатты қалдықтардың жалпы мөлшері Қазақстан бойынша ол жыл сайын 5 миллион қатты қалдық өндіріледі екен. Үкімет тарапынан түрлі бағдарламалар ұсынылды, олар бар, қабылданды, олар тіпті, иә. Және екінші жағынан әрине ол біздің тұрғындардың, яғни қазақстандықтардың жауапкершілігі мен белсенділігі бірге жүру керек. Жасыл экономикаға өту тұжырымдамасы бойынша 2030 жылға дейін, яғни міне кеп тұр ол 7 жылдан кейін, сол қалдықтарды қайта өңдеу 40%-ға дейін жету керек.
Экологтар елде қоқыс өңдеу зауыттары да жетіспейді деп отыр. Қазір қатты тұрмыстық қалдықтар тек Астана, Шымкент және Жаңаөзен қалаларындағы зауыттарда ғана сұрыпталып қайта өңделеді. Мамандардың болжамынша алдағы 2 жылда Қазақстанда қатты тұрмыстық қалдықтардың көлемі жылына 8 миллион тоннаға дейін ұлғаяды. Алайда қоқыс өңдеу саласы мен тұрғындардың экологиялық мәдениеті қалай өзгеретіні белгісіз. Айнұр Қуатқызы, Мейрам Жүнісов, Хабар 24. Ақпараттар легі осындай, жаңалықтарды арнамыздың 24.кз сайтынан да көре аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше.